Елімізде енді еңбек биржасы арқылы жасалған еңбек шарттары тек электронды нұсқада болады. Бұл туралы бүгін үкметтегі баспасөз жиынында еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің орынбасары Светлана Жақыпова хабарлады. Осыдан бір жарым ай бұрын бірыңғай еңбек биржасы қолданысқа енгізілген еді. Сол жаңа жүйе арқылы 15 мың адам екі қолға бір күрек тапқан. Барлығы да еңбек шарттарын жаңа айтқанымыздай электронды нұсқада бекітті. Бұл бастама саланы цифрландырудың бір бағыты болады. Пайдасы көп. Жұмыс беруші де, жұмыс іздеуші де биржа қызметін тегін пайдаланады. Бұл жұмыс орындарын ұсынатын агенттіктерді жалдаудың қажеті жоқ. Демек, мемлекет миллиардтаған шығыннан арылады. Қазірдің өзінде бірыңғай еңбек биржасында 30 мыңнан астам бос жұмыс орнының тізімі жарияланған. Жұмыс жасаушы енді жұмыскерді табу үшін 25 мың теңгені жаңағы агенттікке төлейді. Ал жұмыс іздеуші агенттікке жаңа орташа төлемдерін қарағанда 5 мың теңгеден. Солай қарағанда 30 мың азамат мынау жеке агенттіктер арқылы өзіне жұмыс тауыпты. Солардың шығындарын санаған өзінде бір жылдың ішінде 1 миллиард теңге жаңа жұмыс беруші мен жұмыс іздеушінің ақшаларын өндіруге мүмкіндік береді электрондық биржа.